Футболдан Премьер Лига командалар арасында 24-ші тур ойындар аяқталды. Шымкенттік Ордабасы командасы өз алаңында Атыраудың Атырау футболшыларын қабылдап 2-0 есебімен жеңіске жетті. Аса тартысты өткен кездесудегі голдардың авторы Еркебұлан Тұңғышбаев пен Таңат Өсербай атанды. Матчты Ордабасы командасының футболшылары жойқын шабуылдармен бастады. Әсіресе Мардан Төлебектің айбаланың сыртқы жағынан жасаған соққысы қақпа бағанасына тиіп кері қайтты. Осы сәтте допты қайтарған Еркебұлан Тұңғышбаевтың соққысына қақпашы Нәзірқұлов тосқауыл қойды. Үшінші рет шалқалай жатып тепкен Рохер Каньястың добы да қақпаға дармады. Жанкүйерлердің аса зор қолдауына ие болған Алексей Петрушин шәкірттері қайта-қайта қақпаны нысанаға алғанымен бірінші таймда есеп ашудың реті келмеді. Атырау сапында жекедара қақпаға бет алған Айбар Нұрбаевтың шабуылы ешбір нәтиже бермеді. Екінші таймда Атырау командасының бас бапкері Сергей Павлов Айбар Нұрбаевтың орнына Джокишті алмастырды. Осы бір алмасу қонақтарының ойындағы тактиканы ұлыстан шығарып жіберді. Қаламат күшке ие болған Абдулай Диакете алаңның ортасынан кезекті шабуылын бастап, 3-1-дей ойыншыны алдап барып керемет соққы жасады. Топқа бақылау қойған Нәзірқұлов қағып қалды. Ойынның 68-ші минутында Мардан Төлебек сол қанаттағы тағы да жойқын шабуылды бастады. Тепкен добына Нәзірқұлов тосқауыл жасағанымен абайсызда қолына шығарып алды. Орайлы сәтте Еркебұлан Тұңғышбаев келіп гол салды. Есеп 1-0. Ойынға алмасып кірген Таңат Нөсербаев бірден топтың бас мергені ретінде командаластарын алға жетеледі. Кезекті шабуылды оң қанаттан бастаған Никита Башаровтың қақпаға сәл жеткізе алмаған добын алдымен Азат Нұрғалиев, кейін Таңат Нөсербаев келіп теуіп гол салуға қол жеткізді. Есеп 2-0. Бұл кездесуде Фархатбек Ресметов жанкүйерлердің жылы лебізіне ие болды. Алаңға алмастырып шығарған ойыншылардан жаңылыспаған Алексей Петрушин командасы осылай өз биігінен көрінді. Енді жерлестеріміз тамыздың 26-сына Қызылорда қаласында жергілікті қайсарымен күш сынасады. Міне нағыз дерби осы ойында болады деп күтілуде. Ордабасы ойыншыларына табыс тілейміз. Асхат Мырзахметов, Ілияс Жолдас, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.